Саламатсыздар, әріптестер. Так, менен көп сұрақтар болды. Мына жаңадан келген адамдар қалай жазамыз деген. Бұл жөнінен былай айтсам болады. Мына «Стать партнером» деген кнопканы бассаңыз, осы «Стать партнер», мына логин, пароль, мына терезе ашылады, «Регистрация» деген. Осы регистрация бетіндегі мына алаңдарды толтырасыңыз. Мұқият болыңыз, мына терезеге «Ваш партнер» деген, бұл араға сіз өзіңіз кімнің артынан тіркелейін деп жатсыз или кімді кімнің артынан тіркейін деп жатсыз, логинін қатесіз жазыңыз. Міне, логин, мынаған кез келген логин жазуға болады. Лақап ат, қазақша айтқанда. Мысалы, Айгүл деген қыз болатын болса, оны, мысалы, Айгүл Голд деп жазуға болады, мысалы, или тағы не бір қандай да бір атау. Сосын Айгүл Голд. Пароль, бір стандартный пароль беріңіз. Email жазыңыз. Сосын скайп нөмірі болса, оны жазыңыз, телефон номер жазыңыз. Сосын кімнің артынан тіркеледі, мысалы, менде, мысалы. Сосын мынаға «Я не робот» деп қоясыз, «Зарегистрироваться» басып қаласыңыз. Сонда бұл адам мына «Ваш партнер» деп көрініп тұр алаңда жазылған адамның артына барып тіркеледі.